Қостанай жерінің қазынасы халық назарында. Қостанай облысында 60 жылдан бері мұрағатта сақталып отырған құжаттар көпшілік назарына ұсынылды. Олардың барлығы дерлік Рудное қаласының кеншілері жайлы. Көрме Соколов Сарыбай кен байыту комбинатының тарихынан сыр шертеді. Келушілер Қазақстан орталық мемлекеттік мұрағатынан облыс аумағындағы мұражайлар мен мұрағаттардан әкелінген түпнұсқа жәдігерлерді осы жерде алғаш рет көрді. Мамандардың айтуынша, мұндай бағалы тарихи құжаттардың жаппай көрсетілетін кездері сирек. Жүздеген жәдігерлердің ішінде мемлекеттік құжаттар, фотосуреттер мен кинотаспаларға көптен орын берілген. Сондай-ақ мұнда қарапайым еңбеккерлер мен ғалымдардың тұтынған жеке заттары мен мемлекеттік наградаларын көруге болады. Мұндағы құжаттар бұрын соңды жарыққа шықпаған. Ең алғашқы рет шығып жатқан құжаттары бар. Мысалы, 1940 жылы осы кен орындарын табу бойынша геологиялық зерттеу жұмыстарын ұйымдастыру бойынша қаулы. Сонымен қатар жаңағы трактормен жаңағы отын тасу комбинатқа аят геологиялық зерттеу экспедициясын ұйымдастыру туралы құжаттар, осы құжаттар және тағы да басқа көптеген құжаттар алға шығып тұр.